Үлкен деректер әлемді түрлендіріп жатыр. Бүгінгі таңда Big Data технологиялары тінтуірдің шертуімен ақпаратты барлық мүмкін көздерден алып, алуан түрлі салаларда пайдалануға мүмкіндік береді. Осылай Big Data Нұрсұлтанда ойдағыдай қолданылып отырған және Smart Астана аясында маңызды жоба болып табылатын қуатты құралға айналды. Инфрақұрылымдық және әлеуметтік нысандарды дамыту қажеттілігін анықтау. Еңбек нарығын талдау, қалалық ортаның мәселелерін айқындау және алынған деректердің негізінде олардың шешімін табу. Осының бәрі Big Data ақпараттық жүйесінің мүмкіндіктері. Ол кезгелген мәселенің жан-жақты талдауын қамтит, яғни кезгелген туындаған мәселеге субъективті түрде әр бір адам тек өз жағынан ғана баға бере алады. Big Data болса, әр түрлі пікірлерді, әр түрлі дерек қорларды салыстыра отырып баға береді. Бүгінгі таңда бізде Big Data жобасының аясында 90-нан астам ақпарат көздері біріктірілген. Олардың арасында мемлекеттік дерекқорларда, ашық коммерциялық дерекқорларда бар. Яғни мұның бәрі жүйеге, алгоритмдерге мәселенің неғұрлым тиімді шешімін есептеп шығаруға мүмкіндік береді. Мысалы, білім беру саласында Big Data жаңа мектепті қай жерге салған ең жақсы болатынын есептеп бере алады. Дерек талдауының негізінде технология қолжетімділікті, көлікке түсетін жүктемені, шағын ауданның аса тығыздығын және өзге параметрлерді ескере отырып, ең оңтайлы жерді таңдап береді. Жүйенің артықшылығы оның объективтілігінде. Осындай талдау тұрғысынан бүкіл инфрақұрылымға баға беріліп, жүйе өзі мектепті қай жерге орналастыру қажеттігін ұсынады. Оған қоса, жаңа мектеп салуға келетін бос жер телімдері туралы деректерді ашық көздерден алады. Бұл тіпті сәулет басқармасының да жұмысын жеңілдетеді. Сондықтан әрине мәселенің математикалық логиканың көмегімен және нақты ақпараттың негізінде объективті түрде шешілгені ең дұрыс шешім. Big Data жобасы ұдайы дамып отырған жоба. Қалада туып жатқан сауалдарға елорда билігі үздіксіз жауап алып отырған ақпарат көзі. Шешімдердің бірі – денсаулық сақтау моделі. Мұнда Big Data емханалардың қазіргі жүктемесін және қамтылған адамдық қол жетімділігін көрсетті. Әрбір емхана мен ауруханада жобалық қуаттың, дәрігердің жүктемесі бар екені түсінікті. Сонымен қатар бүгінгі таңда қала цифрландырылмағандықтан, біз медициналық инфрақұрылымы жетілдірілмеген қала аудандары мен шағын аудандарын да көреміз. Сәйкесінше, бизнеске біз осы аудандарда үй маңындағы дәрігер кабинеттерін ашуды ұсынамыз. Өткен жылы осындай 6 орын ашылған. Биылда үй маңындағы дәрігер кабинеттерін ашу қажет жерлер бойынша ұсыныс жасадық. Ол аз болғандай, біздің жүйе дереу ондай амбулаторлық клиникада қандай мемлекеттік тапсырыс болатынын және ол қандай контингентке үміт арта алатынын есептейді. Шын мәнінде Big Data жүйесі бұл өз кезегінде кәсіпкерге дайын бизнес жоспарды ұсынатын бизнес-конструктор болып табылады. Бүгінге дейін біз әлі бизнес-конструкторды барлық кәсіпкерлер үшін ашық жүйе жасамадық, бірақ ол даму жоспарында бар. Келесі саты біздің ресурста, бәлкім әкімдік сайтында интерфейс ұсыну. Бұл не үшін қажет? Кәсіпкер оған кіріп, мәселен, 50 адамға қоғамдық тамақтандыру орнын ашқым келет деген сияқты негізгі параметрін енгізсе, бизнес-конструктор оны қайда және қай ауданда жүзеге асыру қажет екенін айтады. Big Data елорда әкімдігіне алдағы 5 жылға қаланың демографиялық моделін есептеп шығаруға, тіпті еңбек нарығын жоспарлауға мүмкіндік береді. Расында да жаңа технологиялар Нұрсұлтан қаласының тұрғындары туралы барлық ақпаратты толықтай көруге мүмкіндік береді. Біз ЖСН бойынша халық санын, сондай-ақ уақытша есепте тұрғандарды да нақты білеміз. Бұл не береді? Бұл бізге басқа сабақтас қызметтер арқылы салыстыруға мүмкіндік береді. Мысалы, тұрғындардың емханаларда медициналық қызметтерді қалай пайдаланатыны бойынша, ЛРТ карталарының логтары бойынша, яғни адам қоғамдық көлікте жүргенде ол да тіркеледі. Осы әрекеттердің барлығы бізге демография бойынша ағымдағы жағдайды, тұрып жатқан адам санын, жас сегментін білетінімізді нақты айтуға мүмкіндік береді.
Осы үлгі бойынша бүгінгі таңда біз мектептерге мұқтаж екеніміз көрініп тұр. Өйткені жыл сайын мектепті бітіріп жатқан бала саны мен мектепке қадам басқан бала санының арақатынасы 1:2. Жұмыспен қамту, экономика салаларына қатысты болжамдар жасау мен шешімдер қабылдау үшін қалада демографиялық модельдің болуы өте маңызды. Үлкен деректерді талдай отырып, қала тұрғындарының көлікпен қалай қозғалатынын болжауға және көлік кептелісі көп жерлердің жүктемесін азайтып, бағдарларды қажетті бағыттарға жіберуге болады. С помощью бигдата можно определить скопление массовых. Бигдатаның көмегімен аялдамалық кешендерде, мысалы, көлікті аса көп ауыстыратын адамдардың үлкен топтарға жиналуын анықтауға болады. Ондай ақпараттың бәрі кейін аялдамалық кешендерді оңтайландыру бойынша ұсыныстармен бірге ЛРТ-ға беріледі. Сондай ақ бигдатаның көмегімен кәдімгі тұрғын үйге талдау жүргізуге болады. Онда қанша зейнеткер, қанша студент, қанша оқушы, қанша бала тұрады. Бигдатаның көмегімен балалар алаңдарын салуға болады. Мысалы, әлде бір үйге балалар алаңы қажет пе? Біз деректердің бәріне талдау жүргіземізде, ол үйдегі тұрғындардың көпшілігі зейнеткер болса, және онда балалар алаңы бар болса, және оған ешқандай жаңарту қажет болмаса, онда ол үйдің ауласында лашық қойған оңайырақ болады. Себебі мұнда көбінесе зейнеткерлер тұрады. Сетке, так как здесь большинство пенсионеров живут. Елордамыздағы жүктемесі ең үлкен жерлердің бірі, ол арқылы 22 бағдар өтетін министрліктер үйі аялдамасы. Остановка является хабом. Бұл аялдама көлік хабы ретінде қызмет етеді десе болады. Мұнда қала тұрғындары толассыз бағдар ауыстырады. Яғни адамдар толассыз жолдан өтеді. Оңға бұрылатын, тіке жүретін автомобильдер ұзақ тұрады. Сәйкесінше коллапс іспеттес жағдай орын алады. Шешімдердің бірі осы жерге жерасты өтпе жол жасау. Екіншісі, бірқатар бағдарды көрші көшелерге, мысалы, Түркістан көшесіне ауыстыру. Ол көшеге аялдама қоятын болсақ, жаяу жүргіншілерге автобус күткен ыңғайлырақ болар еді. Ол жерде бәйтерек барып, жаяу жүргіншілерге арналған қызметтер бар. IT талдаушылары жаңа деректерді ұдайы өлшеп, талдап отырады. Мысалға, көлік карталары жөніндегі деректі пайдалана отырып, олар әлеуметтік нысандардың адамдық қолжетімділігін дамыту қажеттілігін анықтады. Сейчас мы делаем замеры. Қазіргі кезде біз жаңа автобустың бағдарларды қаншалықты жеңілдеткенін, автобус жолағын енгізудің қозғалыс жылдамдығын қаншалықты арттырғанын салыстыру үшін мұның қаншалықты қажет екенін және автобус жолағын қай жерлерде қою қажет екенін анықтау үшін өлшемдер жүргізіп жатамыз. Сонымен қатар көлік карталарынан басқа деректерге талдау жасайтын модель бар. Оның көмегімен біз тұрғындардың қалай қозғалатынын көреміз. Олар жұмысқа барады, балаларын мектепке, балабақшаға апарады. Осылайша біз көлік жүктемесін азайту үшін адымдық қолжетімді нысандарды дамыту қажеттігін түсінеміз. Және де осы адымдық қолжетімділік моделі өзге де шешімдердің қабылдануына негіз болды. Цифрлық дәуірде біздің әрбір дерлік әрекетіміз із қалдырады. Интернетке шыққан сайын біз деректің пайда болуына себепкер боламыз. Олардың көлемі секунд сайын өсіп жатыр. Бүгінгі таңда ақпараттың орасан зор ағыны ашық пайдалануда және оның бәрін талдауға болады. Часть источника это государственный. Дерек көздердің бір бөлігі мемлекеттік дерек қорлары. Бізде бірқатар интеграциялар бар. Солардан дерек алып отырамыз. Алайда дерек көздердің көпшілігі ашық түрде қолжетімді деректері. Яғни әлеуметтік желілері, түрлі порталдары, хабарландыру сайттары, вакансиялар сайттары. Адамдар өздерінің қозғалыстары туралы деректерді ашық жариялайтын сайттар. Мысалға, кейбір көрнекі жерлердің суреттері геобелгімен жарияланады. Және олар арқылы әлдебір жерлердің туристерге қаншалықты қызық екенін білуге болады. Понимают те или иные элементы. Большой кейс, очень интересный кейс был проведен по... Мысалы, үлкен әре өте қызықты тәжірибе алған бір жобамызда біз машинамен оқытудың және нейронды жүйелердің көмегімен Нұрсұлтан қаласы жұмыс берушілерінің бос жұмыс орындары бойынша талдау жүргіздік. Негізгі қатты және жұмсақ дағдыларды бөліп шығарып, осы мамандықтар бойынша колледждердің жоғары оқу орындарының оқу бағдарламаларына талдау жасадық. Сөйтіп, түлектер жұмыс берушілердің үміттеріне сәйкес болуын қамтамасыз етуге бағытталған оқу бағдарламасын түзету механизмдерін ұсындық.